толық осы мүгедектер арбасындамын. Көп уақытымды осы үйде өткіземін, мүгедектер арбасында болғасын. Ешқайда шықпаймын, үйдемін. Даже за 3 дня, вот у нас тренинг был в Кульсарах 3 дня, даже за 3 дня люди менялись прямо на глазах. У нас Бейбарыс, мальчик, который кульсаринский, да, он говорит, а я хочу поступить в колледж, да, а я хочу теперь вот это, а я хочу работать. Мысалы, любой нәрсе сен бүйтіп те істей аламын деген сияқты не. Бір қолмен тұра аламын. Көп нәрсе 17 жыл бойы енді кәсіпкерде отырған адам. Мен қазір бос уақыттарымда садаға түмен айналсам, тенниспен айналсам, үстел теннисімен. Үстел теннисінде еш жетістіктерім бар, бірінші орын алған, екінші орын алған. Атырауда жарыстарға бардым. Бізде адамбыз қоғамдық қорына қатысқан болатынмын. Және де ол кезде біздерде неше түрлі тренингтер, оқулар, жаттығулар, әртүрлі терапиялар жүргізілді. Осы жылы бір жобамен анама біреулер хабарласты. Осындай жоба бар, балаңызды әкеліңіз деген сияқты. Сол жобаға бардым. Басында просто қатысып кетемін деген ой болды. Ештеңе қызық емес болды, интерес болмады. Бардым, көрдім, мен сияқты адамдарды көрдім. Уже у них были цели. Я хочу пойти в спорт, а я хочу там учиться, а я хочу это. Потому что они увидят наших тренеров, наших ребят, девушек, да, и понимают, вау, оказывается, жизнь может быть другой. Я думала-то, я буду сидеть дома, оказывается, это не так. Біз адамыз қойғаннан тренингтер болды. Тренингтерден көп нәрселер үйрендім. Қалай отырып тұру, қалай коляска мініп түсу, бассейнде жүзу, сол жақтарын үйреніп. Бізде адамыз қоғамында мен сияқты адамдармен танысып, солармен араласамыз. Өзіміздің группамыз бар, сөйлесіп араласамыз. Ішінде ең кішкентай менмін. Және де бізде адамбыз қоғамдық қорына үлкен алғысымды білдіремін. Мен көп нәрсе үйрендім, көп тәжірибе жинадым. Бізде адамыз жобасына рахмет. Сондай жобалар көп болсын.